Биыл Егемен Қазақстан газетінің жарық көргеніне 100 жыл толады. Еліміздегі бас басылымның ғасырлық мерейтойына орай Талдықорғанда публицистикалық шығармалар байқауы ұйымдастырылды. Тіл тарихы 100 жылдық жылнама атты әдеби сайысқа 30-дан аса туынды келіп түскен. Қазылар алқасы саралап, ішінен 5-еуін үздік деп тапты. Айтап айтсақ, байқаудың бас жүлдесі облыстық Жетісу газетінің тілшісі Болат Мәжитке бұйырды. Екінші орынды жас ақын Дастан Қастай иеленсе, үшінші орын журналист Қажет Аңдас еншіледі. Барлығы арнайы алғыс хат және ақшалай сыйлықпен марапатталды. Мен өз мақалама жаңағы Амангелі Айталының қайраткерлері жаңағы Төлен Әбдікүл ағамыздың жаңағы осы тілге қатысты берген сұхбаттарын оқыдым және солардан үзінді алып осы мақалама арқау болды ол кісілердің. Мемлекеттік тілді насихаттаған бұл байқаудың мәні зор. Әлі де егемен Қазақстанның мемлекеттік тілге деген құрметі ары қарай жалғаса береді. Қазақ тілінің жылнамасын зерттеп, көріп, біліп, танысып жатқаны бізді қуантты да. Сол үшін мен егемен Қазақстанның газетінің басқарма төрағасы Дархан Қыдырәлінің атынан, қалың оқырмандарының атынан Алматы облысының әкімдігіне осы тойды тікелей ұйымдастырып жатқан 100 жылдық мерейтойларына құрмет көрсетіп жатқан Алматы облысының тілдерді дамыту басқармасына, оның басшысы Айдар Кәрбозұлына үлкен рахметімді айтамын.